Озбырлардың қылған лаңы, орға құлап кіл ардағы, опынтады елді мәңгі 30-шы жылдар зары. Ақын Ғайсағали Сейтақтан шумақ алуымыз бекер емес. Біздің ұлт үшін тарихтағы трагедиялы күн бүгін. Ашаршылық пен саяси қуғындардың құрбаны болған ата-бабаларымызды еске алатын күн бүгін. 1997 жылы президенттің жарлығы шыққан болса, биыл 18-ші жыл. Алаш баласы мамырдың соңғы күнін қара жамылып қарсы алады. 1915 жылға шегінсек, Ахмет әке Байтұрсыновтың қазақтың саны 6 миллионға жеткенін айтып, Аллаға шүкіршілік қылғаны бар. Ұлт қайраткерінің бұл сөзін патшалық Ресейдің 1897 жылғы жүргізген санағыда айғақтай түседі. Халқымыздың саны сол кезде 4 миллион 980 мың деп жазылыпты. Бірақ 1916-1945 жылдар аралығында сол қайран 6 миллион қазақ мың өліп мың тірілді. Бірінші жаһан соғысы, ақпан, қазан төңкерістері, әскери коммунизм, бір-біріне мінгесе келген қос бірдей ашаршылық нәубеті, саяси репрессия, одан кейінгі екінші жаһан соғыс тауқыметі ұлтымыздың қастерлі дәуренін қасіретті дәуірге айналдырды. Бас-аяғы 30 жылдағы осына ойранда ормандай жұртымыз орны толмас шығынға ұшырады. Қазақтың 3-2-сі қырылып, 1,5 миллион ғана аман қалды. Мұстафа Шоқай да жазып кеткен. Айтуынша, 30-шы жылдары аштан өлген қазақтардың саны 2 миллион 287 мыңға жеткен. Ал бүгінгі тарихшылар қос ашаршылықта қырылғандар 4 миллионнан асады деп жүр. Саяси қуғын көріп, қорлықпен көз жұмғандарға келсек, 1921-1954 жылдар аралығында Қазақстанда 118 мың адам репрессияға ұшыраған. Оның 25 мыңнан астамы атылған. Кеңес одағы бойынша 1930 жылдан 1953 жылға дейін саяси пиғылмен 3 миллион 778 254 адам сотталған. Оның 786 098-і ату жазасына кесілді.